Ертеде шал мен кемпір болыпты. Бірде шал. Әй, кемпір, бүгін маған дәмді бауырсақ пісіріп берші. Дейді. Оның біткені қашан, бауырсақты неден жасаймын? Қаптың түбін қағып, орнын сыпырсан, он жиналып қалар. Депті сонда шал. Кемпір қаптың түбін қағып, төгілгенін сыпырып, он жинайды. Оған қаймақ қосып, қамыр елейді. Содан бауырсақ пісіріп, оны терезенің алдына суытып қояды. Жата-жата жалыққан бауырсақ, терезеден жерге домалап түсіп, кемпір мен шалдан қашып кетеді. Домалап келе жатып, ол қоянды кезіктіреді. Қоян бауырсаққа, «Бауырсақ, бауырсақ, мен сені жеймін!» дейді. «Жоқ, мені жеме! Мен саған өлең айтып берейін! Апамнан да қаштым, атамнан да қаштым, сенен де қашып кетемін!» деп бауырсақ домалай жөнеледі. Қоян аң-таң болып жолда қалады. Бауырсақ орманда домалап келе жатса, алдынан сұр қасқыр шыға келеді де, «Бауырсақ, бауырсақ, мен сені жеймін!» дейді. «Жемеші мені, қасқыр, мен саған өлең айтып беремін. Апамнан да қаштым, атамнан да қаштым, қояннан да қаштым, сенен де қашып кетемін!» Бауырсақ домалап кете барады. Сол домалаған қалпы ол қорбаңдаған аюға жетіп тіреледі. «Бауырсақ, бауырсақ, мен сені жеймін!» дейді аю ақырып. «Тоқтай тұр, аю, одан да менің әнімді тыңда. Апамнан да қаштым, атамнан да қаштым, қояннан да қаштым, қасқырдан да қаштым, сенен де қашып кетемін!» деп жолын жалғастырады. Осылайша бауырсақ аюдан да құтылады. Аңқау аю аузын ашып қала береді. Алаңсыз домалап келе жатқан бауырсақ енді бу түлкіні кезіктіреді. Бауырсақты көріп қуанып кеткен түлкі, «Бауырсақ, бауырсақ, қандай сүйкімді едің, мен сені жеймін!» дейді қулана. «Жоқ, мені жеме, мен саған өлең айтып беремін. Апамнан да қаштым, атамнан да қаштым, қояннан да қаштым, қасқырдан да қаштым, аюдан да қаштым, сенен де қашып кетемін!» деп әндете жөнеледі. «Әнің жақсы екен!» дейді қу түлкі. «Бірақ менің құлағым дұрыс естімейді. Тұмсығыма шығып, өлеңімді қайта айтшы, жақсылап тыңдап алайын!» Мақтау сөзге қуанған бауырсақ түлкінің тұмсығына домалап мініп, әндете жөнеледі. «Апамнан да қаштым!» сол ақ екен, қу түлкі оны ап деп жеп қояды. Қанын сипап, бір тояды. Шалқан ертегісі. Баяғы бір заманда шал мен кемпір болыпты. Олардың бақшасы бар екен. Бірде шал шалқан отырғызады. Шалқан өп үлкен болып өседі. Бір күні шал шалқанды жерден суырып алмақшы болады. Ары тартады, бері тартады, бірақ шалқанды шығара алмайды. Шал көмекке кемпірін шақырады. «Әй, кемпір, кел көмектесіп жерсі!» Кемпір шалдан, шал шалқаннан ұстап, ары тартады, бері тартады, бірақ орнынан қозғалтады алмайды. Кемпір көмекке немере қызын шақырады. «Қызым, шамамыз келмей жатып, келіп көмектесіп жіберші!» Немересі кемпірден, кемпір шалдан, шал шалқаннан ұстап, ары тартады, бері тартады, тағы да суырып шығара алмайды. Немере қызы итін шақырады. «Итін, берген, көмек керек болып тұр!» Ит қыздың етегінен, немересі кемпірден, кемпір шалдан, шал шалқаннан ұстап, ар тартады, бер тартады, шалқанды суыра алмайды. Енді ит көмекке мысықты шақырады. «Әй, мысық, бері келші!» Мысық иттің құйрығынан, ит қыздың етегінен, немересі кемпірден, кемпір шалдан, шал шалқаннан ұстап, ары жылқиды, бері жылқиды, шалқан шықпайды. Мысық болса, шықанды шақырады. «Шықан!
Хан келіп мысықтың құйрығынан, мысық иттен, ит немересінің етегінен, қыз кемпірден, кемпір шалдан, шал шалқаннан ұстайды. Олар тарта-тарта ақыр шалқанды суырып шығарады. Барлығы қуанып, кемпір ас дайындап, бәрін дастарханға шақырады. Міне балалар, бірлесіп атқарған кез келген жұмыс жеңіл болады. Ишік. Бұл орманда болған оқиға еді. Ашық алаңқайда көп кішкентай ескі ишік тұрған. Бірде оны қасынан жүгіріп өтіп бара жатқан тышқан көреді. Тышқан тоқтап, «Пи-пи-пи! Сүпсүйкімді көп кішкентай бұл ишікте кім бар?» деп сұрайды. Ешкім жауап қайтармайды. Тышқан бос ишікке кіріп, осында тұрып жатады. Біраз уақыттан кейін ишіктің маңына секіріп бақа келеді. «Куа! Сүптікімді көп кішкентай бұл ишікте кім бар?» «Пи-пи-пи! Мен тықырлауық тышқанмын. Ал сен кімсің?» «Мен бақылдауық бақамын». «Кел, бірге тұрайық». Бақа бақ-бақ деп бақылдап ишікке секіріп кіреді. Тышқан екеуі тіл табысып бірге тұрады. Енді ишіктің қасына ытқып-ытқып қоян жетеді. «Сүп-сүйкімді көп кішкентай бұл ишікте кім бар?» деп сұрайды. «Пи-пи-пи! Мен тықырлауық тышқанмын». «Куа! Мен бақылдауық бақамын. Ал сен кімсің?» «Мен қорқақ қоянмын». «Кел, бірге тұрайық». Қоян да ишікке кіреді. Осылай үшеуі бірге өмір сүре бастайды. Алыстан бұл ишікті түлкі көреді. Ақырын басып, жақын келіп, терезесін қағады да, «Сүп-сүйкімді, көп кішкентай бұл ишікте кім бар?» деп сұрайды. «Пи-пи-пи! Мен тықырлауық тышқанмын». «Уа! Мен бақылдауық бақамын». «Мен қорқақ қоянмын. Ал сен кімсің?» «Мен қу түлкімін». «Кел, бірге тұрайық». Ишіктен түлкіге де орын табылады. Достар енді төртеу болды. Ишікке тілі салақтап, айналасына алақ-жұлақ қарап, қасқыр жетеді. Ол есікті қағып, қырылдаған даусымен, «Сүп-сүйкімді, көп кішкентай бұл ишікте кім бар?» деп сұрайды. «Пи-пи-пи! Мен тықырлауық тышқанмын». «Куа! Мен бақылдауық бақамын». «Мен қорқақ қоянмын». «Мен қу түлкімін, ал сен кімсің?» «Мен сұр қасқырмын». «Кел, бірге тұрайық». Қасқыр қысыла қымтырла ішке кіреді. Әйтсе де, көп кішкентай ішікке бесеу де сыйып кетеді. Барлығы қосылып ән айтады. Тату-тәтті өмір сүреді. Бір күні жетек теріп жүрген аю ішік тұрғындарының салған әнін естейді. Ол ішікке жақындап келіп, бар даусымен, «Сүп-сүйкімді, көп кішкентай бұл ишікте кім бар?» деп ақырады. «Пи-пи-пи! Мен тықырлауық тышқанмын». «Куа! Мен бақылдақ бақамын». «Мен қорқақ қоянмын». «Мен қу түлкімін». «Ал мен болсам сұр қасқырмын, ал сен кімсің?» «Мен қорбаңбай аюмын». «Кел, бірге тұрайық». Аю ары-бері тырбыңдап, ишікке кірмекші болады. Бірақ оның басы енгенімен, денесі сыймайды. Амалы таусылған аю, «Ендеше мен ишіктің сатырына шығып тұрайын», дейді. «Жоқ, сен үлкенсің. Сені кішкентай ишігіміз көтере алмайды, қиратасың ғой», деп шырылдайды іштегілер. «Қорықпаңдар, түкте болмайды», деп аю олардың сөздеріне құлақ аспайды. Көп кішкентай ишіктің тұрғындары амалсыздан келседі. Аю қорбаңдап ишіктің төбесіне шығады. Сол-ақ екен, ескі ишік сықырлап, шашылып қалады. Тықырлауық тышқан, бақылдауық бақа, қорқақ қоян, қу түлкі, сұр қасқыр барлығы аман есен ишіктен шығып үлгереді. Аюға олар ренжімейді. Қайта барлығы бірігіп, бөренелерді тасып, тақтайларды сүргілеп, жаңа ишік тұрғызуға кірісіп кетеді.
Осылайша, достар, өздеріне әп-әдемі жап-жаңа үйшік соғып алыпты. Мақтағыз бен мысық. Мақтағыз бен мысық дос болыпты. Бір күні мақтағыз үйін жинап жүріп, бір мейіз тауып алады. Бөлісейін деп мысығын шақырады. Бірақ мысығы келмейді. Мақтағыз «Келмесен келме» деп мейізді өзі жеп қояды. Жеп болған соң мысық келіп «Неге шақырдың?» деп сұрайды. Мақтағыз айтпайды. Сонан соң мысық «Ендеше қатығымды төгемін». Мақтағыз «Мен сенің құйрығыңды кесіп аламын». Мысық қатықты төгеді. Мақтағыз мысықтың құйрығын кесіп алады. Мысық «Құйрығымды берші, Мақтағыз». Мақтағыз «Менің қатығымды төле, сонда қайтарам». Мысық сиырға барады. «Сиыр, маған қатық берші». «Сиыр, менің қарным ашып тұр. Маған жапырақ әкеліп берші». Мысық ағашқа барады. «Ағаш, ағаш, жапырағыңды берші». «Ағаш, мен шөлдеп тұрмын. Су әкелсең жапырақ беремін». Мысық суға бара жатып, су әкеле жатқан қыздарды көреді. «Қыздар, қыздар, маған су беріңіз берші». Қыздар оған «Бізге сағызды келіп берсең, біз саған су береміз». Мысық дүкенге барады. «Дүкенші, маған сағыз берші». «Дүкенші, маған жұмыртқа бер». Мысық тауыққа барады. «Тауық, тауық, маған жұмыртқа берші». Тауық оған «Маған дәне келіп берсең, саған жұмыртқа беремін». Мысық енді не қыламын деп бара жатса, бір ін қазып жатқан тышқанды көреді. Мысық тышқанды бас салады. «Жанның барында айт, менде не бар?» Тышқан қорыққанын «Енді бір табақтарым бар!» Мысық «Маған бір ұстары бер!» дейді. Тышқан үйіне барып бір ұстары келіп береді. Мысық тарына барып тауыққа береді. Тауық оған жұмыртқа береді. Жұмыртқаны апарып, дүкеншіге береді. Ал дүкенші оған сағыз береді. Сағызды апарып, қыздарға береді. Ал қыздар оған су береді. Суды апарып, ағашқа береді. Ағаш жапырағын береді. Жапырақты апарып, сиырға береді. Сиыр қатық береді. Қатықты апарып, мақта қызға береді. Мақтағыз мысықтың құйрығын қайтарып береді. Осымен ертегі бітті. Кім тыңдады? Сол мықты. Назарыңа рахмет. Бізге жазыл. Қоңырауды басып, лүпіл басуды ұмытпа.